қаңырап қалған ауылдар. Мінекі екі ғай қалдық бізі. Солтүстіктің халқы болашақ жоқ ауылдардан безіп жатыр. Тұрғындардың туған жерін тастап кетуіне не себеп? Кедендегі кептеліс қазақ-өзбек шекарасына да жетті. Сколько дней стоите уже? Третьи сутки. Өзбек шекарашылары жолаушыларды жалаң аяқ жүруге мәжбүрлеуде. Айналайын баладан, тауып алған даладан. Елімізде баласынан безген безбүйрек аналар көбейіп барады. Бізді мама дейді, бірақ та өздерінің мамасы болған біледі олар. Соңғы 9 айда дәретхана мен қоқыс арасынан 34 тастанды табылған. Жексенбі күні кешкі сағат 20:00-де аптап бағдарламасын көріңіздер.